балачығым, Кырым татар халқы өз тарихында неше мешақатлы yollardan кечіп, сақланып келген. Бұның сыры миллетіміздің ішкерлігінде, тәсіл алмаға ынтылуындадыр. Халқымыз насыл ағыр алларға қалмаса да, оқымаға, білгі алмаға тырышқан. Чүнки оқымыш инсан ве умумен миллет күчлі олур ве үрмет қазаныр. Өз сербестлігі үшін күрешіп, ақ ұқуқларыны қорчалай білір. Сенің қарбабаң да, торынчығым, алим еді. Ве өмірінің соңғы даққаларына же, халқымыз өз ватанына сайып olması үшін күрешті. Қарбабаң Абдураманов Ариф 1937 сенесі ноябрь 27 күні Қырымның Ахмеджит районы Бай Қият көйінде дүнияға келді. Бұл эфсаневи көйінің ады Құдіретлі Қият деген түрк қабилелерінің шерефіне адландырылған. Хыдырлес байрамы ile бағлы эфсанеге бинаен Хыдыр Неби пейғамберіміз Қият көйіне келе ве бірінші раз келген евінің сайбынден ашамалық ақча сұраған. Қонақбай мұсафырны істегені қадар отмекнен тойдырған, Хыдыр Неби шашып ев сайбыне минедарлық білдірген ве бұл көй әндіден соңра Аллахның разылығынен Бай Қият адыны ташығаныны ве көйнің 6 еві еріне 60 еві олмасыны істеген. Ондан соң керчектен де бұл көй бұйыклешкен, инсанлары исе зенгінлешкен ве муаббет яшағанлар. Көйде яшаған инсанлар тек мадди аманлыққа дегілде рухи дүниясыны зенгінлештірмеге тырышқан. Көй сакинлері оқымыш олған, оларның içinden намлы инсанлар чыққан. Ариф Қарбабаң намуслы ве алижинап адам еді. О өз доған көйіні пек севеді. Саатларнен көйінің соқақлары, көй сакинлері ақында риваyetlер айта біледі. Екінмес чөллерінің дүлберлігі, деңіздің ажайып манзараларыны мерақлы тасвир етеді. Та балалық чағындан оның жүрегінде ватанперверлік, халықчанлық дұйғысы ашланған еді. Қарбабаңның бабасы Абдураман Амза 1889 сенесі Тарханның Шамақ деген көйінде доғған. Амза қардеден қазаланып, өлген соң оның қардашы Эбу Бекир үш балалы қорантасыны Бай Қиятқа алып кетіре ве өз имайесіне ала. 1907 сенесі көй мектебіні бітірген соң Бай Қият жемаат вақфы есабына Абдураман Қардедеңні зынжырлы медресеге оқымаға yollaylar. 1912 сенесі о оқуыны бітіріп, өз көйіне қайта ве етрафтаки 7-8 көйге имамлық вазифесіні бежірмеге тайынлене. 1918 сенесі советлер келе. Абдураман Қардедеңні не үшіндір Бақал деген көйге бір ай апсте тұталар. 1929 сенесі коллективлештіру вақтында Абдураман Қардедеңні 3 жылға апске алалар ве қорантасыны Уралға сүргін етежек олалар. Ләкин апайы Сали Шерфе ағыр аяқлы олғаны үшін сүргін етмейлер. 7 жанға бір йорған, бір киіз, 2 мендер алмаға разылық беріп, евлерінден соқаққа қуып чықаралар. Бір ай етрафында Селеме алаларын евінде яшағанлар. 1930-31 сенелері советлер агитациясы пек кескен еді. Лишон баллары деп олардан қачына, ойнамаға біле чекіне еділер. 1932 сенесі Қардеден Ақияр апсханесінден қайтып келе, ве көй четінде бір күчік евні тамирлеп көчкенлер. Оны колхоз азасы оларақ алғанлар. Бақчысарай зынжырлы медресесінде дини оқывлардан ғайры башқа фендерден білгілер де бере екенлер. Ве Қардеден агроном зенатыны огренген екен. 1935-37 сенелері Ахмечет районы бойынша агроном-селекционер олып çalışқан. 1938 сенесі февраль 26 күні Қардедеңні яқалайлар ве апрельнің 26-сында өлдіргенлер. Ариф Қардедеңнің анасы Сале Шерфе 4 бала ве 85 яшлы қартанасынен ялыңыз қалды. Ең бұйық баласы Шефиқа 1938 сенесінің баласы 17 яшында ве ең күчігі Ариф Қарбабаң 2 яшында еді. Ағырлықларға бақмай, аналары епсіні оқытқан. Шефиқа қызлары 1942 сенесі Симферополь педагогика институтыны бітіріп, Кирлеут көйінің 7 йыллық мектебіне мудир оларақ тайынленді.
Зулейха атасы ise maddi зорлуклары үчүн 2-курста медицина институтуну ташламага мажбур болду. Чагылтай койунун башлангыч мектебинде ожалык япты. Жемилет атасы ve Абдулла агасы 1937-1940 сенелери Кезлевдеги татар мектебинде окуганлар. Женг вактында оккупациянын агыр күнлөрүнү кечирген соң 1944 сенеси Кар дедеңнин айлеси бутун халкыбыз кеби өз ватанынан сүргүн этиле. Олардын корантасы Өзбекистандын Бувай районуна түшкен. Шу жыллары чоң су койдешлери ачылыктан, хасталыклардан, хорлуктан бу дүйнөнү терк эткен. 1950 сенелери коранталары Фергана областынын Риштан деген касабасына көчкенлер. 1956 сенеси 18 жашыны толдурган Ариф Карбабаң Өзбекистандын Фергана вилаятында Риштан касабасында рус тили мектебинин 10-сыныфыны битирди. Мектепни битирген соң Ташкентте фармацевтик али окуу юртуну битирди. 1961 сенеси оны аляжы оларак битирип, провизор зенатын алды. Ариф Карбабаңны институтунун чоң кафедраларына ишке давет эттилер, амма о миллети кырым татар болганы үчүн аспирантурада окууну девам этип оламады. 1961 сенесинден 1944 сенесинеже Риштан шээри апсканесинде мудирлик вазифесini бежирди. 1964 сенеси Ташкентке кайта ve seçimlerden soň Özbekistan SSR'nın Biologiya Ilim Akademiyasının Eksperimental institutuna işke kiri. 1965 senesi SSR Ilimler Akademiyasının Biofizika institutu aspiranturasına yollanıldı. Özbekistan SSSR'nın Biologiya Ilim Akademiyasının temelcisi, azası ve korrespondenti Kuzin Karbabaňның ilmi reberi edi. 1965 senesi biz Karbabaň'la evlendik ve biri артынан iki evladımız Nadir ve Aliye oldu. 1967 senesi Kırım Tatar milli hareketi көтерилип башлады. Москвада оларак Ариф базар күнлери milli hareket iştirakçileri Шахси Аметхан Султаннен көрүшө. Амма hareketçiler арасында да саткынлар тапылды. Тезден Ариф milli hareketте иштирак эткени ачыла. Лаборатория мудири Кырым татарны ишке алганындан кабатлайлар. 1968 senesi Alimler Meclisi kararı менен Arifke biologiya ilimler kandidаты unvanı berilе, amma onu baştaki işini kabul etmeyler. Korantamiz менен Алматыга көчүп кетмеге мejbur olduk. Анда onun казак курсдашлары ilk açılgan радиация биология эксперименталь лабораториясында çalışmaga davet eteler. O вакыт Казакстан СССР'нын Ilmi Академиясынын yolbaşçысы Балмуханов edi. Ариф Кырым татар olганын билип, o sıcaklık менен sen bizimkisиң, Кыпчаклардансың dedi. 1974 senesinden Цитогенетика лабораториясында академик Балмуханов yolbaşçылыгында çalışа. Bu insan Arif'te istidatlı araştırıcı alimni көрүп, оңай ишинде çok yardım etti. O yılları bir şeyge bakmadan Arif doktorluk диссертация üstünde de çalışa. Dostları ona диссертацияны muvaffaqiyet менен корчуламак үчүн партияга кирмек керектигин айталар. Амма o катиен каршы ола. Чүнки bu партия onu өз ана тупрагындан сүргүн этти. Эгер o партияга кирсе, өзүнү саткын деп саяр эди. Горбачевнун перестройкасы девринде onun araştırma ишини алып бармак үчүн пара айрыла. Иш шарайытлары яратыла. Onun менен берабер ватанга кайтмак үчүн жоллар ачылып башлады. Элбетте, Ариф Корантамыз менен Кырымга кайтмага ниет эти. 1987 senesi Сак шээринде эв алмага кысмет болду. 89 senesi өз ватаны менен кабыша ve milli hareketте faal иштирак эти. Сак ve Кезлев шээрлеринде өкмөт тарафынан Кырым татарларга топрак айрууну талап этүү аракетлерде иштирак эти. 1991 senesi 2-ci kurultayının teşkilatında iştirak etti. Milli Meclis azası olarak saylana. Sağlığı ket-kete zayıflaştı. 1991 senesinin dekabr 3 günü ağır hastalıktan sonra keçindi. Karbabaň Arif Abduramanov çeşit sahalarda kеңиш bilgili, çok istidatlı mütehassıs edi. Tarih, hesap, biologiyadan çok bilgili insan edi. Biologiya ilimi sahasında belli iz kaldırgan alim edi. Allah rahmet eylesin.
Икаемнин соңунда билесиңби эмне айтмага истейм, торунчугум? Кар дедеңнин курантасы насыл агыр алда болмаса да, Ариф кар дедең бир шейге бакмадан илимге, билгиге ынтылган, чүнки миллетнин күчү тасилдедир. Буну унутма.